Әйелдің төрт түрі болады. Ниеті қураған әйел, ынсапсыз әйел, үйдің құты болған әйел, кесір әйел. Үйінің құты болған әйел даладан қонақ келсе, үйінде ері болмаса да, оған сусын беріп, бар дәмін алдына қояды. Ынсапсыз, қанағатсыз әйел таңертең төсегінен тұра сала, беті қолын жумастан үйіндегі тәуір астың бәрін өзі теріп жеп, аузын томпайтады. Бір шелек айранды басына көтеріп, қарынды қампитады. Содан соң, қараң қалғыр, мен осы күйге қалай душар болдым? Бір күн қарным тойып ас ішпедім. Жүзіме күлкі келмеді. Одан да ерім өліп, басқа біреуге тисем, бағым ашылар еді дейді. Салақ әйел, ондай әйел төсегінен тұрған соң, беті қолын жуып, шатырдың ол шеті мен бұл шетіне қарайды да, күбіні апыл-ғұпыл пісіп, содан соң шу етіп ауыл кезіп, түс қайта үйіне оралады. Мұндай әйелдің үйі ұрланып, қазан аяғын ит жалап, сиыры мөңірейді. Ең соңғысы адам тілін алмайтын кесір әйел. Мұндай әйел үйіне қонақ келіп, ері нан әкел, жейік, қонағыңда жесін десе, үйде піскен нан жоқ деп ерінін салп еткізеді. Онда барыңда кел десе, не сандырақтап отырсың? Үйіңнің әлде қашан қумазарға айналғанын білмеймісің? Дастарханымды жемесе, басқа берерім жоқ деп безден қағады. Әйел біткеннің ең жаманы да осы. Бір қатын сыйлаумен қатын, бір қатын қинаумен қатын. Нағыз қатын, сол қатын, һәм нәрсені ойлаумен қатын. Әйеліңмен дос бол, үйіңе береке кіреді. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді. Білімді әйел басыңа қарайды, білімсіз әйел жасыңа қарайды. Ердің жақсысы елімен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Қыздарға өсиет: жаныңдағы кісімен жарыса сөйлеме, жалғыз өзің қыдырма, дара қыланып күлме, өтірік пен өсекке үйір болма, ұрлық қарлықтан ада бол, қызыл іңірде жатпа, түске дейін ұйықтама, кісі алдында киім ауыстырма, үлкеннің жолын кесіп өтпе. Әйел жерден шыққан жоқ, ол да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы. 6 ұл тапқан әйелді ханым десе болады, аға деген жігітті інім десе болады. Жақсы әйел жігітке біткен бақ, жақсы жер, жайлы қоныс, алтын тақ. Әйелді жаман десең, анаң соның ішінде. Әйелдің күші аз, айласы көп. Әйел ерімен, дихан жерімен. Әйел жомарттық қылғанда, еркек нәмарттық қылғаны өлім. Әйелдің сырын әйелден сұра. Әйел үйдің ажары, бала үйдің базары. Әйелінен сескенген ауылдасына шәй іштемейді. Әйелі көп үйдің инесінің көзінен жіп өтпейді. Бұлт шығып, жаңбыр жаумай жерді алдайды. Әйелдің айлакері ерді алдайды. Әйелдің өр көкірегі қор болады. Еркектің өр көкірегі зор болады. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар.
Ері әйелін сыйласа, ердің бақыт тапқаны, ерін елі сыйласа, әйел бақыт тапқаны. Жақсы әйел жаман ерін хан қылады, жаман әйел жақсы ерін даң қылады. Жақсы жұбай жарым бақыт. Алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық. Жаман ерден жағдайы жақсы, жаман қатыннан бойдағы жақсы. Әйелге ана, балаға дана деп қара. Кербез қыз қартайғанын сезбейді. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Жаман қатын байына жалғыз атын сойғызар, жақсы қатын жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Екі қатын алғанның құлағы тынбас, есекке мінгеннің аяғы тынбас. Ақылды туған қыз бала, батыр туған ұлмен тең. Ердің жақсысы елімен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Әйелді табағынан, баланы талабынан байқа. Ерге жаққан қатын елге де жағады. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Долы қатын жылауық, сұғанақ қатын сұрауық. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Әйелдің көркі ақылда. Еліңді қорғаймын десең, алдымен қызыңды тәрбиеле. Жақсы әйел жаман еркекті түзетеді, жаман әйел жақсы еркекті жүдетеді. Жақсы қатын зейнет, жаман қатын бейнет. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Қыздың қабағы күлімдесе құт келеді. Жақсы әйел теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Еркек түз сақтайды, әйел үй сақтайды. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Қатын қатты келеді, еркек затты келеді. Байдың қатыны өлсе, төсек жаңғырар, жарлының қатыны өлсе, басы қаңғырар. Еріншек қатынның етегі жыртық, ерке қатынның ерні тыртық. Төркіні жақын қатынның төсегі жиылмас. 6 қатын асқа барса, әр қайсысы мұңын ашар. Қатыны көп болса, шөмішті ит әкетеді. Бәйбіше құдай бұйрығы, тоқал иттің құйрығы.